Каспий теңізі табиғаттың баға жетпес байлығы. Ол көптеген балықтардың, құстардың және теңіз жануарларының мекені. Теңіз жағалауы адамдарға демалыс орны болып табылады. Сондықтан Каспий теңізін таза сақтау ол әрбір азаматтың міндеті. Қазіргі кезде теңіз жағалауына адамдар тастаған пластик бутылкілер, пакеттер, түрлі қоқыстар жиналып қалған. Бұл табиғатқа үлкен зиян келтіреді. Қоқыс су жануарларына қауіп төндіреді. Теңіз суын ластайды. Табиғатты қорғау әр адамның міндеті. Егер біз Каспий теңізін таза ұстасақ, болашақ ұрпаққа әдемі, таза табиғатты қалдырамыз. Тоты құс әдемі ақылды құс. Оған күн сайын күтім жасау керек. Тоты құсқа арнайы жем, тары және де таза су береміз. Су ішетін ыдысын күнде жуып, суын ауыстыруымыз керек. Кейде алма, сәбіз, қияр сияқты жеміс көкөністерді беруге болады. Торын таза ұстап, боғын тазалап тұруымыз қажет. Лас жерде тоты құс ауырып қалуы мүмкін. Тоты құсты жылы, жарық және жерде ұстайды. Онымен сөйлесіп, ойнаса адамға тез үйренеді. Сондықтан тоты құсты мейіріммен қарап, жақсы күтуіміз қажет. Айсұлтан балам, суды олай көп ашып тұруға болмайды. Судың да сұрауы бар. Су бар жерде ырыс бар балам. Бұл біздің еккен гүліміз. Біз бұған күнделікті серуенге шыққан кезде су құйып тұруымыз қажет.